Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бет терісіндегі өлі жасушалардан құтылып, қартаю белгілерін азайтқыңыз келсе, осы масканы жасап көріңіз. Ол үшін ақжелкеннің 3-4 бұтағын майда бөліктерге бөлеміз. Ақжелкен А, С дәрумендеріне бай және теріңізді сау етеді. Ақжелкенді ыдысқа салып, үстіне біраз қасық зығыр тұқымын қосамыз. Зығыр тұқымы теріні жұмсартып, нығайтатын омега-3 май қышқылдарына бай. 150 мг су құйып, баяу отта 10 минут қайнатамыз. Зығыр тұқымының гелі теріні тиімді ылғалдандырады, құрғақтықты азайтады және теріні қоршаған ортаның зиянды әсерінен қорғайды. Дайын болған қоспаны суытып, дәке арқылы гельді сүзіп аламыз. Достар, егер мені қолдағыңыз келсе, каналға жазылыңыз, лайк басыңыз, видео рецептпен достарыңызбен бөлісіңіз және жаңа шыққан рецепттерді жіберіп алмас үшін қоңырауды қосуды ұмытпаңыз. Он тамшы жүзім майынан қосамыз. Жүзім тұқымы майының құрамында пигментпен күресу үшін тері түсін жақсартуға көмектесетін дәрумендер мен антиоксиданттар бар. Дақтарды ағартып және бет терісін тегістейді. Дайын болған гельді масканы шыны ыдысқа құйып, тоңазытқышта 10 күнге дейін сақтай аламыз. Бұл кремді гельді масканы күнде кешке жатыр алдында тазартылған теріге, қолыңызға, бетіңізге, мойныңызға және декольте терісіне жағып, түнгі ұйқыға қалдыра аласыз. Немесе 20-30 минут ұстап, жуып тастайсыз. Масканы қолданар алдында білегіңізге жағып, 20 минутқа қалдырып сынап көріңіз. Бұл түнгі крем маскасы теріңізді нәрлендіреді, жұмсартады және майда сызықтар мен әжімдердің пайда болуына жол бермейді. Енді екінші маска рецебін көрсетемін. Бізге кішкене ақжелкеннің бір шоғыры керек. Ақжелкенді майда бөліктерге бөлеміз. Ақжелкен қара дақтарды ағартуға және тері өңін жақсартуға көмектеседі. Ақжелкенді ыдысқа салып, үстіне 150 мг сүт құйып, блендермен езіп аламыз. Сүттегі сүт қышқылдары терідегі өлі жасушаларды кетіруге көмектеседі. Теріні тегіс қылып жарқыратады. Достар, каналға жазылыңыздар. Мұнда сізге керекті рецептер табатыныңызға сенімдімін. Дайын болған қоспаны електен өткіземіз.
Қоспаны ыдысқа құйып, үстіне бір ас қасық жүгері крахмалын салып араластырамыз. Крахмал тері құрылымын жақсартуға көмектеседі. Қоюланғанша баяу отта қыздырамыз. Қоспа жабысып қалмас үшін үздіксіз араластырамыз. Сәл суытып, ыдысқа құйып аламыз. Бір шай қасық кокос майын қосып араластырамыз. Кокос майы теріні нәрлендіреді, ылғалдандырады және ылғалды ұстауға ықпал етеді. Барлық қоспа қосылғаннан кейін масканың әсері күшейе түседі. Дайын болған масканы шыны ыдысқа құйып, тоңазытқышта бір аптаға дейін сақтай аламыз. Масканы тазартылған теріге, бетіңізге, мойныңызға және декольте терісіне жағып 20-30 минутқа қалдырамыз. Содан кейін қалған масканы жылы сумен шаямыз. Маскаларды қолданар алдында білегіңізге жағып 20 минутқа сынап көріңіз. Соңынан өзіңіздің түнгі ылғалдандырғыш креміңізді жақсаңыз болады. Бұл әжімге қарсы масканы аптасына 2-3 рет жасаңыз. Сізге денсаулық, жастық және сұлулық тілеймін. Келесі кездескенше.